Сәлем достар, бүгін сіздермен бал тортының рецептімен бөліскім келіп отыр. Кескен кезде өте ерекше форматта көрінетін торттардың бірі. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Керекті ингредиенттердің барлығын описанияға жазып кететін боламын. Егер де маған тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Өте көп рецепттермен бөлісетін боламын. Өте көп жаңа форматтағы рецепттермен бөлісіп отыратын боламын. Бізге керекті қамырға заттар: маргарита, жұмыртқа, сода, қант, ұн, бал. Қамырымызды водяной парда жасайтын боламын. Шұңғыл ыдысқа суық су құйып, үстіне осындай ыдысты қойып, газға қоямыз. Суымыз қайнағаннан кейін ыдысымызға маргаринді салатын боламыз. Егер де сіздерге бұлай ыңғайсыз болатын болса, бірден сковородкаға жасай берсеңіздер болады. Маргариніміз ерігеннен кейін қантымызды саламыз. Қантымызды салып, маргаринімізбен жақсылап араластырамыз. Жақсылап араластырып, суда қойып қоямыз. Қантымыз бір 5-6 минутта ери бастағанда үстіне бал саламыз. Балды салып, тағда бір 3-4 минутқа қойып қоямыз. 3-4 минуттан кейін содамызды саламыз. Содамызды салып, жақсылап араластырамыз. Біздің содамыз көпіршіу керек. Содамызды жақсы көпіршігеннен кейін суға бір 5-10 минутқа қойып қоямыз. Егер де сіздердің торттарыңыз светі түсі ашық болғанын қаласаңыздар, 3-4 минут қайнатсаңыздар болады. Ол ашықтау түс болады. Егер де менікінде қоңыр түс болғанын қаласаңыздар, онда 5-10 минутқа суға қойып қойыңыздар. Араластырмай-ақ сол кезде осындай қоңыр түс болады. Судан аламыз, бірден жұмыртқамызды саламыз. Жұмыртқамыз пісіп кетпес үшін осындай қасықпен араластырып тұрамыз. Араластырып тұрып, бірден ұнымызды шетінен салып, жақсылап араластырып, бірде масса болғанша араластырып, содан кейін барып пакетке салып, морозилкаға салып қоятын боламыз қамырымызды. Морозилкада 20 немесе 30 минутқа қойып қоямыз. Менің қамырым морозилкада 20 минут тұрды. 20 минутта алып, 4 бөлікке бөліп аламын. Астына пергамент төсеп қамырларымызды жаятын боламыз. Аз-маз ғана бетіне, қамырдың астына ұн сепсеңіздер болады. Оқтауларыңызға жабысып қалмас үшін негізіне қамыр жабыспайды. Қамырымызды тура осылай 4 бұрышты қылып жайып аламыз. Пештің 4 бұрышты ыдысына пісіреміз. Жайылған қамырымызды 250, егер асығыс болмасаңыздар 250 градуста, егер асығыс болсаңыздар 300 градуста 1-2 минуттан пісіріп аламыз. Өте тез пісетін болады. Пешіміз қызып тұру керек. Бірінші қамырым пеште пісіп жатыр, екінші қамырымды жайып қойдым. 4 қамырыңызды да осылай пергаментке жайып қойсаңыздар, қамырларыңыз өте тез пісетін болады. Жайылып тұрған қамырларыңыз пергаментке жабыспайтын болады. Піскен қамырымызды бірден 3 бөлікке бөліп аламыз. Байқасаңыздар, мен бір келкі қылып үшеуін кеспедім, себебі қамырларымыздың қазір барлығын пісіріп алғаннан кейін бәрін бір-бірінің үстіне қоямыз да, бірде қылып жан-жағын кесіп аламыз. Жан-жағын кескен корждарымыз бізге майдалап бетіне сепкенге керек. Міне қыздар, барлық коржымды пісіріп алдым, яғни 4 күлшемді. Енді осылай пышақтың көмегімен жаңа айтып кеткенімдей бір келкі қылып кесіп аламыз. Тортымыз түзу болу үшін. Тортымызға керек заттар: қаймақ, сливки, сгущенка и малина. Менікі замороженный. Қаласаңыздар, сметананың орнына, яғни қаймақтың орнына творожный сыр салсаңыздар болады. Сливкемізге қаймақ, сгущенка салып, көпіршітіп аламыз. Кремімді жасап алдым. 3 коржға
сливкимді жағып алдым, яғни кремімді жаққаннан кейін ортасына малинаны сеуіп алдым. Бірінші кожаның бас жағына кішкене крем көбірек жағыңыздар, сол кезде қатты сынып кетпейтін болады. Мен өте көп крем жақпадым, себебі кремі көп болған ұнамайды. Байқап отырсаңыздар, менде трещина болып жатыр. Ол еш нәрсе қылмайды. Егерде ортасына көп крем жақпасаңыздар, негізінде ортасына бір зат салынады. Біз еш нәрсе салмай орайтын боламыз, тек қысып қана ораңыздар, сол кезде ортасы қос болып қалмайтындай. Енді осы жинаған коржымызды ары қарай корждарымызды жалғастырып, қолымыздың көмегімен қысып отырып, ары қарай жинайтын боламыз. Тура видеодағында жинаңыздар. Ең бастысы қысып отырып жинаңыздар, сол кезде ортасы қос болып қалмайды. Кескен кезде де әдемі кесілетін болады. Тортымызды орап алдық. Енді қалған кремімізді барлық жағына, яғни үстіне, жан-жағына, барлық жағына жағып шығамыз. Бағанағы қалған қамырымыздың қалғанын үгітіп, үстіне, жан-жағына түгел жағып шығамыз. Міне қыздар, тортымыз дайын болды. Мен 20 минутқа холодильникке салып қойдым. Негізінде 30 минут холодильникте тұру керек. Кремі қатқанша, егер асығыс болып жатсаңыздар, 15 минутқа морозилкаға салып алсаңыздар болады. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Сіздермен бірге болған Алима Жарқынбекқызы. Егер маған тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп кетіңіздер. Комментарий жазып отырыңыздар, лайк басып отырыңыздар.